Ақтөбеде Арманда бизнес форум өтті. Шараның ұйымдастырылуына белгілі тележүргізуші қоғам қайраткері Арман Дәулетияров мұрындық болған. Жиын барысында қандай сұрақтар талқыланып, қандай тұшымды ой айтылғаны туралы келесі сюжетте. Всему Казахстану, это уже седьмой город, регион, куда мы приезжаем. Еліміздің 19 қаласын қамтыған бизнес форум бұл жолы Ақтөбе шаһарында өтті. Баламасы жоқ танымдық жоба кәсібіден нәсіп көргісі келетіндер үшін таптырмас мүмкіндік. Мұны шараның ауқымынан ақ аңғаруға болады. Жетістікке жеткен спортшылар мен қоғам белсенділері өзара тәжірибе алмасып, жастар қауымының әлеуметтік даму турасында сөз қозғады. Әуе жерден бастап бізді аяғымыз жерге тигізбей, енді қошемет, құрмет көрсетіп отыр. Көп деген осы сәтті пайдаланды, бәрін үлкен рахмет айтқым келеді. Мүмкін алғыс айтқым келіп тұр. Енді бұның маңыздылығы осы арманда тақырыпта, осы семинардың несіне. Енді біріншіден енді бізде қоғам келісім, сосын саяси тұрақтылық, одан кейін отбасы татуластық. Онымен қоса енді өзім кәсіби спортшы болғаннан кейін салауатты өмір салтын насихаттау жастарға, сосын патриоттық сезім сосын ояту. Жобаға қатысушылар келушілерге ішкі туризмді дамыту мақсатында арнайы әзірленген бейнеролик ұсынды. Шара аяқталған соң дағдарыс орталығы мен балалар үйіне де барды. Алдағы уақытта қиын жағдайға тап болған отбасы мүшелерімен кездесіп, оларға көмек беруді жоспарлап отыр. И когда вот я слышу о том, бізден балалар үйіне неге жиі барасыңдар деп көп сұрайды. Мен балаларға мейірім жетіспейтінін айтам. Сондықтан бұл істе немқұрайлылық танытпау керек. Барынша қол ұшын созып, махаббатымыз бен жылылығымызды берсек, олардың өмірге деген көзқарасы өзгереді. Бизнес форумға жастар қауымы көп жиналған, себебі жобаның көпшілікке берері мол. Сондықтан форумға қатысушылар мұндай шараларды жиі қолға алу керек деп тарқасты. Зұлқарнай Ермұратұлы, Жібек жолы, Ақтөбе.